Армысыздар, алаучылар арасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Қостанай тұрғындары 90 айындағы жылуға әдеттегіден көп төлейді. Коммуналды қызметкерлердің сөзінше оған себеп 2018 жылға 27 қарашадан 31 желтоқсанға дейін есептеу мерзімінің ұлғаюы. Екінші себеп 90 айында аязды күндердің көп болуы. Қостанайдың бірнеше үйлерінің тұрғындары 2018 жылдың 90-ны жылуы үшін дәл осы қызмет үшін 42-те төлеген сомасынан бірнеше мың теңгеге көп төлейтін болады. Есептердегі айырмашылық айтарлықтай 25%-ға дейін көтерілген. Қостанайлық жылу энергетика компаниясында бұндай жағдайдың себебін бірнеше деп түсіндіріп отыр. Тариф төмендеуіне байланысты 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, есептеу мерзімі жұртшылық үшін жалпы үйлік құрылғының көрсетілуі бойынша 35 күнді құраған, яғни 2018 жылдың 27 қыркүйегінен бастап, 2018 жылдың 31 желтоқсанына дейін. Биылғы жылдың 90 айында орташа температура -15, өткен жылы -4 градус болды. Санитарлық норма -14. Желтоқсан осыған қарағанда жылырақ болды. Есептеуіштер жылу энергиясы температурамен қоса есептейді, және 5-6 күнге есеп мерзімі өскен, дейді Қостанай жылу энергия компаниясы директорының орынбасары Валерий Солодов. Был намного теплее, чем это декабрь. А вы знаете, что счетчик – это прибор, который не экономит, а фактически показывает, сколько потребилось тепловой энергии. Так вот он показал на самом деле. Показал фактическое потребление с учетом влияния температуры пониженной и с учетом того, что он на 5-6 дней отчетный период увеличился. Компания директорының орынбасары Валерий Солодов облыс орталығының тұрғындарына, егер төлем бойынша күдік туындайтын болса, мәселені шешу үшін Қостанай жылу энергия компаниясына келуге кеңес береді. Жылу тарифының 11,5%-ға төмендейтініне келетін болсақ, төменде олар тек жеке тұлғаларға қатысты. Заңды тұлғалар бұрынғыдай төлей беретін болады. Айтпақша, тарифті төмендету үшін коммуналдықтар бұрын жоспарланған жөндеу жұмыстарының бір бөлігінен бас тартатын болады. Газ қызметкерлері де өз жақтарынан бұл мәселеге көп көңіл аударды. Жұртшылық үшін 20%-ға төмендеді. Бұл негізгі себеп. Кейін мүмкіндіктерді іздедік. Біз оларды орындамаймыз және жаңа қаржы іздемейміз. Мен бюджеттік жайлы айтып отырмын. Біз жөндеу жұмыстарын меніңше төмендетеміз. Біз қалыпқа келтіруге тырыстық, бірақ ең қажетті дегендерге қаржы қалдырдық. Әрине, қалыпқа келтіру бойынша ең үлкен жұмыстар орындалмайды, дейді Қостанай жылу энергетика компаниясы директорының орынбасары Валерий Солодов. Ремонты уже получается снизили до минимума. Мы постарались найти золотую середину, чтобы мы оставили средства на выполнение самых необходимых ремонтных работ, конечно, которые планировали работы большие по реконструкции, конечно, выполняться не будут. Естеріңізге салар болсақ, 2016 жылы Еуропалық қайта қалыпқа келтіру және даму банкі мен Қостанайдың коммуналдық кәсіпорындарының арасында жылу, су және сумен қамту жүйелерін жаңғырту бойынша жобаларға қол қойылды. Жобалардың жалпы құны 10,8 миллиард теңге, олардың 4,5 миллиард теңгесі жылумен қамтуға бағытталады. Бүгін Қостанайда жылу жүйелерінің төзуі 64% құрайды. Өткен жылмен салыстырғанда Қостанай облысында жіті респираторлық вирустық инфекция 22,4%-ға азайғаны байқалды. Ауруға шалдыққан 21 мың адамның 70%-ы 14 жасқа дейінгі балалар. Сонымен қатар өңірде 4 тұмау жағдайы тіркелді. Қостанай облысында жедел респираторлық вирустық инфекциялар, яғни ОРВИ дертіне шалдыққандардың саны азаюда. Қостанай облысының қоғамдық денсаулықты қорғау департаменті өкілдері, дәрігерлер 90-ның соңы мен қаңтардың басында инфекцияның көбеюін күткенін, бірақ қазір бәрі де қалыпты деңгейде екенін айтып өтті. Өткен жылмен салыстырар болсақ, бұл аурумен ауырғандардың саны 22,4%-ға төмендеп отыр. Өткен жылы 27 мың болды, қазір 21 мың. Біз деңгейден аспаймыз. Ауырғандардың арасында негізінде бұл 14 жасқа дейінгі және балалар 70%, бір жасқа дейін 8,3%, дейді Қостанай облысының қоғамдық денсаулықты қорғау департаментінің бөлім басшысы Ольга Бугайко. Составляет около 70%. Деток до года около 8,4%. Аталмыш ауырмен ауырғандардың саны төмендегі өткен жылдың қараша желтоқсан айларында бақыланған. Бұл туралы қоғамдық денсаулықты қорғау департаменті мәлімдеді. Анықталған тұмау саны да азайған, бірақ бұл лабораторияда әдеттегіден бұрын анықталды, яғни 2018 жылдың желтоқсан айында. Өткен жылы 3-ші аптасында тұмау жағдайлары байқалды. Қазір 52 аптаға жылжып отырам, яғни желтоқсанның соңында. А және В типті тұмаулардың вирустары бар. Өткен жылы 13 болды. Биылғы жылы Сингапур және В типті тұмауды күттік. 4 жағдай анықталды. В типте сәлі тіркелген жоқ, дейді Қостанай облысының қоғамдық денсаулықты қорғау департаментінің бөлім басшысы Ольга Бугайко. Сдвиг назад, да, на 52-й неделе у нас были выявлены первые случаи гриппа. Конец декабря. Есть вирус тип гриппа типа А и типа Б.
В прошлом году было выделено 13 лабораторно подтвержденных случаев. 4 случая у нас выявлено, H1N1 3 случая и H3N2 1 случай. Дәрігерлер ОРВИ ауруына шалдыққандардың көбеюі және азаюы бойынша болжам жасап жатқан жоқ. Бәрі табиғи жағдайлармен алдын алу іс-шараларына байланысты. Мамандар ересектерге өз балаларынан мұқият қарауға кеңес береді. Әсіресе қызылша ауруының 10 жағдайы тіркелгенін ескерсек, ал бұл дерт ОРВИ-ге өте ұқсас. Қазір жарнама кезек береміз, осын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.